Армысыз қадірлі көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта баршаңыздың сүйікті әншілеріңіз, композитор, қазақ аналарының гимнін жазған алтын адам Марат Омаров бүгін бізде сұхбатта. Бұл карантин хабары. Марат аға, ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Құрметті де қасиетті жетісу өңірі, құрметті көрермендерім, тыңдармандарым. Мына сіздерге барлықтарыңызға бүгін осылай бірге байланысып отырғаныма өте қуаныштымын. Әрқашанда сіздердің жүректеріңіз менің санамда, сондықтан да осы жаңа әндердің шығуына осы елім, халқым әрқашанда құттықтайды деп ойлаймын. Марат аға, мына уақытта ең бірінші байлықтың денсаулық екенін шынымен ақ түсіндік. Дәл қазір сіздің денсаулығыңыз қалай? Енді Айбекжан, құдайға шүкір қазір жақсы аманшылық бәрі. Бірақ дегенмен де осы әдеп басталғаннан бір жеңіл ауырып шықты. Ол кезде мен санаторияда болатынмын, Алматы резорт санаториясында. Майталман ағаларымызбен бірге Асанәлі әшімов, Олжас Сүлейменов болмағанымыз. Сол кісімен бірге жатып, сол кезде бірден бір санаторияда жатқанымыздың арқасында ма жеңіл өткен сияқты болды. Аға, қазір бізбен сіз қай жерде сұхбаттасып отырсыз? Үйдесіз бе, қызметтесіз бе, студиядасыз ба? Жоқ, мен кеше ғана студияда жаңа әнімді жаздым. Жазып жатырмын. Талантты Арынғали деген азамат ақынмен бірге бірлесіп, мына қазіргі жағдайға байланысты, қазіргі ахуалға байланысты, тезірек пандемия бітіп, жақсы күндеріміз, бақытты күндеріміз келсін, халқымызға оралсын деген әр шаңырақта періштелердің, балалардың күлкісі әрқашан да шарықтай берсін деп біз ал дәл қазір мен жастар ресурсында осында арнайы мастер-класс өткіздім. Мастер-класс жастармен сұхбат өткіземін. Мынау әсіресе пандемия кезінде біздің волонтерлар, еріктілер дейді ғой, көп жұмыс істеді, көп қызмет жасады. Жан жақтан республикалық жастар ресурсымен байланыста болып, мен солармен жасарып жатырмын деп. Солармен бірге сұхбатта жүрміз, құдай қаласа. Бірінші толқын қай қайсымызға болса да өте ауыр тиді, білесіз. Бірақ әр нәрсенің қайыры бар екен. Біз карантинде отырып, жаңағы өмірге деген көзқарасымыз өзгерді. Құндылықтардың барлығының өзгергенін түсіндік. Дәл осы уақытта сіздің елден аулақ бол, індет жолама, кет деген коронавирус әні шықты. Бұл өзі қалай келді? Сөзін кім жазды? Қалай жаздыңыз? Соны айта кетіңізші. Бүкіл әлемдік композиторлар ассоциациясының мүшесімін Америкада. Сол композиторлар ассоциациясына 2000 жылы Азия дауысы конкурсына Алматыға сол ассоциацияның президенті Арман де Морено кіріп келіп, сол кезде Арман қала Астана деген әнімізді білесіз ғой, Ақмола Астана болған кезде. Анау кең ғой, диапазоны кең. Сарыарқа сауынында еркесі бауырында келеді бой көтерді. Осы диапазонмен айтып жатқан кезде Арман де Морено шақырып алып мені, мына әннің авторы кім деп, авторы мен екенін біліп, бірден мен қабылдадым. Бір содан бері қазір Америкамен байланыстамын. Сол осы 90 айында, былтырғы жылы, 90 айында, подарок, 90 айында бізді жаңағы Америкаға шақырды мені. Бір жарым айдай болды. Онда Нью-Йоркта, Вашингтонда, Лас-Вегаста, Голливудта концерт бердім. Сол бір жарым ай болған кезде, сол кезде арнайы ретро фестивальға қатыстым. Оған жаңа анашым әнін білесіз. Бұл әндермен ағылшынша өзінің қабатта аталып, сол жақта сертификат берді әнді. Бір содан байланысып жатып, өзің сияқты қазақ бауырларымыз Майами қаласында 9 рет наурыз өткіземіз деді жоспарлады. Июля 2020. Наурыз айында, 21 наурызда Майами қаласында, ол жаңағы өмір бойы іс болмайтын жер, бүкіл штаттар жинайтын болды. Филадельфия, Нью-Джерси, Сан-Диего, Сан-Франциско, барлық Нью-Йорк, барлық қаладан қазақтардың басын құрып, сол жерде наурыз жасайтын болады. Соған арнайы наурыз деген әні болады мен, есімде бар шығар. Наурыз, ол сағай деген.
тоқсанышында жатты. Сол әкім флешмоб дайындады, бес адам. Одан ұлттық киімдер, камзол, шапан. Міне соған дайындалып жатқан кезде мен 8-ші наурыз күні келдім, январь айында, қаңтар айында келіп, жоқпаған әндерді шығарып, сөйтіп жатқан басқа әндерді. Оны күні маған телефон шалды, баянетке. Диаспора, Бағдат деген азамат. Марат аға, бізде форс мажор. Америка құрама штатының президенті Дональд Трамп кішкене шегерді барды. Мен шараны. Себебі осындай бактериялық, биологиялық ауру келді. Бізге тұмау, ол тұмау аты коронавирус. Ол қандай ауру коронавирус осындай. Сосын бір кішкене пауза болмақты, содан кейін маған айтты. Марат аға, ол деді, коронавирус Қазақстанға келген жоқ па деді. Қазақстанға келген жоқ. Мен Қазақстанға келген жоқ, келмей ақ қойшы, жақында ма, жолы ма деп. Сөйтіп, сол жағызды эмоциямен шығарды. Коронавирус, сразу шығарды берген. Келмесін, жақында аласын, жолы алмасын. Эмоциямен сол қабылдаған дейін, сонымен шығарды берді. Жарты минуттық. Бұл челлендж бүкіл әлемге тарап кетті. Енді айтайын деп тұрғаным, Айбек, 30 жылдай классикалық әндерді шығарып жүрмін, қаншама оған бейнетаспа түсірдім, мысалға. Оның аранжировкасы бар, ротациясы бар. Сонша жүріп, оның бәрі үш мынау коронавирус әлі бүкіл әлемде шамбар кеткенінде таң қалыпты. Өмірде де сондай болады екен. Міне қазір бүкіл ондықтың, бүкіл әлемдегі ондықтың ішіне кіріп, ең бірінші орын алып отырмын. Әрине, енді бұл қазақ тілінен өзге тілдерге аударылды ма? Айбек, дұрыс айтасыз, мен жаңа айттым ғой, барғаннан кейін Америкаға барғаннан кейін сана сезім мүлдем өзгерді. Себебі олар анашымды естігеннен кейін, Марат аға, не почему осыған дейін, осы жасқа дейін не балдырмағасыз деп маған ұрысты әндерімізді. Бұл әндерімізді бізде орындаймыз. Біз өте оларға жаңа ұнады. Сондықтан да мен әуелеймін қазақтың әуені. Қазақи әуен, бірақ сөзі сол атқы болып, мұны 7 компания қазір маған қол қойып, келісім шартта тұрғанымыз. 7 тілде француз, ағылшын, қытай, арабша, орысша, осы бар тілде аударылады қазір. Енді мұна коронавирустың қазір 2-ші версиясында шығыватыр, 3-ші версиясында шығыватыр. Енді ана бірақ сөзі нет дегеннің өзі бүкіл Россияға тарап кетті, мысалы, нет дегеннің өзі. Сол сияқты біз тарап жатып бәрінде. Бәрі қазір қазір аударып отыр. Твиттерде Америка құрама штат президенті маған әріптестерімен хабарласты, Баратаға құттықтаймыз. Твиттерден Дональд Трамп сізге жазды. Мен 50 миллион долларды осы коронавирусты шегеруге соған қолы құртуға, яғни қанша миллион жаратып жатсам, Қазақстанның композитор бір әмен кеткеттеп, кеталыптеп, твиттерде жазған. Сөйтіп шақыру қазақтың алып жіберді. Бүкіл әлемдің композиторлар ассоциациясы бірігіп, Марат аға сізді, Марат Абдиевич сізді мынау қайырымдылық концерт, мына пандемиядан кейін болатын қайырымдылық концерттің тізіміне енгіздік деді, тізіміне. Осы әндерімен. Және анашым осы өзіміздің хит әндерімізді. Ол енді анау Карнеги Холл деген бар бізде. Нью-Йоркта. Карнеги Холл деген залы бар. Сол Карнеги Холлға олар жаңағы алдыңғы ақшасында төлеп болған. Бірақ пандемияның қашан бітетіні белгісіз. Сондықтан да әлде де үмітіміз бар. Марат аға, ендіше сол коронавирус кеткетті орындап жіберейік көрермендерімізге. Thank you.
Ай, бәрекелді. Осы коронавирус әніңіз шыққан уақытта әлеуметтік желіде теріс пікірлерде жазылып жатты. Сіз бұған қалай қарадыңыз, қалай қабылдадыңыз, аға? Енді теріс пікірлерді білмеймін, ол теріс пікірлердің қай мақсатта жазылғанын. Жалпы коронавирус мен жақындатып жатқан жоқпын, кеткен жақындама, жолама, оның бастапқы шумағы бәрі тыңдаған жоқ. Айтатын әсем әндерім қорыққан жанына келмесін. Қорықпасын. Аты жаман бұл вирус қазақтан айтып келмесін. Көрдіңіз бе? Яғни біз кетірмейміз. Керек жоқ деп, жақындама, жолама деп. Оны аластату ретінде. Бұда балалар көңілге алмасын, иммунитет түсірмесін, халық ойламасын. Бұдандай ауру бар деп. Аға, өзіңіз осы карантин уақытында көңілге не түйдіңіз? Нені түсіндіңіз? Әсіресе адамдардың бір-біріне деген мейірімділігі, сыйластығы, қамқорлығы, бірлігі, төзімділігі, сабырлығы, адами қасиет десем болады. Өзгеріс көбінесе адам бір-біріне санасына ой салып, жүрегіне сезім беріп, бір-бірін түсіне бастады. Қиыншылықты, біз қызықшылықты қалай қабылдаймыз, қиыншылықты қалай қабылдаймыз. Бұл да бір үлкен бір, шынымен айтсақ, Алла Тағаланың берген бір сынақ. Осы сынақтан өту үшін бірігу керек болды. Бәрі бірігіп, төзімділікке, сабырлыққа шақыруға, бірлікке шақыруға, осындай бір жолдама ретінде үлкен бір өзгерісті уақиға болып десек болады. Бұл өмірде сондықтан да болады, мен жаңағы пандемияға шығарған әнім жақындамасын, жоламасын деп. Бірақ дегенмен де ол ауруы қажет жоқ, бірақ адами қасиеттің бір-біріне деген ойланып, санасына ой салған, бұл енді үлкен бір Алла Тағаланың берген сынақ па деймін. Құда қаласа қазағымыз енді мың өлімнің тірілген ғой, неден өтпеген, бәріне де шыдаған, кезінде оба ауруы да болған дейді ертеректе. Осыдан да өтерміз құда қаласа. Бірақ сол өткен күнде де осыны естен шығармай, бір-бірімізге деген осы біріккенімізді, бір-біріміз деген сыйластығымызды, бір-бірімізге деген сабырлығымызды ұстап қалсақ деп. Бұған дейін біздің бауырларымыздың көбі бұл ауруға сенген жоқ, қолдан жасалды деді. Кейіннен маусым айындағы қиын жағдайлар арамыздағы танымал ағаларымызды, бауырларымызды әкетіп жатқаннан кейін барып, бар екен ғой деп те қалдық. Екінші толқын басталды деп жатыр, Европада келет деп жатыр. Жалпы өзіңіздің дәл қазір сақтық шараңыз қалай, дайындығыңыз қалай болып жатыр? Бізде спортшылар адамдар болмасын, көп іс-шараларға бармаймыз, той домалаққа бармаймыз, үлкен жерге көп адам жиналған жерден мүлдем қатыспауға тырысамыз. Жеке дара мына онлайн арқылы көп емес бір 5-6-10 адамға жуық, мысалы қазір кездесудің өзінде бір 10 шақтарынан аса болмас деп. Мына кейінгіде жаңа сақтану деп жатыр ғой, маски деген әндерде шығып жатыр. Маски. Ал енді ол маски деген ән челлендж болды. Осы челлендж деген қызық болды, Айбек. Ойда жоқта келген нәрсе. 30 жылдай бойы спортзалда жүріп, классикалық әндер шығарып, адам туралы, әке туралы, патриоттық сезімдегі жастарды тәрбиелеуде қаншама шәкірттерім бар білесіз. 30 жылдай бойы Мәскеуге де Америкаға шәкірттерім. Мынау бірнеше өтпесің, Мұзан, мынау Мейрамбек Есмаев, Жәкен Майғазиев, Кенжебек болсын, Қайра Ақынтас болсын, Төреғали, бәрінің әндерін ортақ қазаққа танымал, жалғыз айтылып жатыр. Сонда ойлайды, мынау челлендж деген, бұның аты челлендж болғанмен де жарты минут тұр. Бүкіл әлемді шарлап кетеді екен. Мен осыған таңдадым. Сондықтан да мынау кішігірім өзімнің жастар ресурсымен болсын баски деген өлеңді шығардық. Ол да жаңағы қазіргі кезде орнануға, сақтануға, өзін өзі бекем ұстауға мынау жаман індеттен соған сақтанып жүруге шығарған ниет деп ойлаймын да, құда қаласа. Бір шумақ, бір қайырмасын тыңдасақ мүмкіндік бар ма, Марат аға? Жай ғана ма? Иә, жай ғана. Қайырмасын ба?
қайырмасын болмаса бір шумақ бір қайырмасын айтып көріңіз. Бәрекелді. Сақтанғанды сақтайды дейді ғой. Енді Марат аға, біздің хабарымыздың атауының өзі карантин. Алдағы уақытта карантин деген ән шығару ойыңызда жоқ па? Айтыңыз, сөзді жазды ма, жазды? Жақсы келістің онда. Осындай циклды қазір мына бізде әкімшілікте осындай циклды қолдамыз. Марат аға, өзіңіз бастадыңыз, осы қорғанда осы эпидемияға байланысты, эпидемия, пандемия, карантин демекші, маски, коронавирус, яғни осы кездегі қолдануға, сақтануға байланысты ғой енді осының бәрін шығарып жатқанбыз. Карантин кетсін деп мысалы. Ол да осы тұрғыдан шығаруға болады. Соған байланысты Айбек саған аманат, жатып шығарсақ сөз. Жақсы. Жақсы, алдағы уақытта көрерміз, келістік. Марат аға, өзіңіз бар қазаққа сол анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп әдемі бір әуезді ән сыйладыңыз. Дәл қазір өзіңіз ананың ыстық алақанын сағынып жүрген жоқсыз ба? Енді әрине сағынып жүрмін, бірақ енді шынын айту керек, мынау Рамазан айында биылғы жылы күтпеген жағдай болды. Ауыр жыл болды. Жалпы бүкіл халқымызға маған ерекше ауыр болды, себебі анамыз өмірден озды ғой. Сол Рамазан айында жұма күні. Қасиетті Рамазан айында сол кезде ол кісі мынау коронавирус емес. Ол кісі 97 жасқа келді. 97 жасқа келіп кішкене инсульттан инфаркт дейді ғой. Сол жүректен кетті, бірақ көп не қиналған жоқ. Дегенмен де ана кім болу, кімге болса да қымбат. Мен сонда тұрадым, жалпы осы адамды ойлай беремін. Айналда жаңағы барлық іс шаралар өткеннен кейін бір үлкен кісілерден сұрадым, қалай болады екен деп. Сөйтсем ол да бір үлкен кісі, қажы кісі айтады, Марат дейді, сен дейді ана туралы әнді дейді айтқан сайын ол кісінің ана жақта рухы көтеріле береді дейді. Не болып айтқан сайын сонда мен кішкене жеңілденіп қаламын, бірақ дегенмен де оны айту оңай емес маған да. Бірақ дегенмен де арт жағым өзім қуанышты бір сондай ол кісі естіп жатқандай көрінеді да, жүрегімнен сондай бір жақсы қуаныш орын алады. Рұқсат болса бір шумағын айтып берсін. Жақсы, айтайық. Thank you.
Рахмет, қартаймаңыз. Адам мамандықты досты өзіне таңдай алады, таңдауға берілмейтін тәңірден ол атана және туған жер екен. Сіз туған жерге қаншалықты жиі ат басын бұрып тұрасыз, аға? Жақында бар, қайттым. Мен туған жер оңтүстік Қазақстан, Созақ ауданы, киелі қасиетті Қаратау, Сыр өңірі, ол жердегі олда жаңағы күй, Шүгір бабамыздың көлігі 15 күй шөрткен сонау Қаратау қырларында туып өстім. Біздің туған жерде Сқақпат Бақлан Шаштазин деген қасиетті кісі болған. Сол кісіге барып, мінәжат жасап, зиярат етіп, құрбандық жасап, мәуліт айында. Мәуліт айы, құда қаласа, бәрімізге жақсыға келсін. Деп, бақытты күндер келсін, жақсы күндер келсін деп, арнайы барып, құрбандық жасап, елге барып, ауылға барып қайттым. Қожа Ахмет Яссауи Түркістан қасиетті жерге барып қайттым. Міне осы мәуліт айында біраз жерге бардық. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас дейді. Айбекжан, негізгі мені мынау шарықтан жатқанның бәрі сол туған жердің, туған елдің арқасы деп ойлаймын. Менің мақсатым бар. Осы өмірде ең үлкен мақсат, қазақта мақал бар, бір ауыз сөз. Асқа қосқан тұз артпа, жоқ артта қалған із артпа. Міне осы қағиданы ұстаймын. Өйткені артта қалып жатқан ертең шәкірттер көбейіп, шәкірттер өз әндерінде бүкіл әлемге шарлатып жатса, міне осыдан басқа бақыт бар ма? Шәкіртсіз ұстаз тұл деп, кішкентай кезімде 7 жасында мен Шәмш Қалдаяқов ағамыздан бата алғам. Ол кісі ауылға барып, Шалғайға барып бата беріп, ауылда қара тамырлар талантты балаларды көтеру, осындай тума таланттарды көтеру деп. Бір сондықтан да мен осы сонда Майамиге мектеп ашып, осы Қазақстанмен достық көпірін, өнер көпірін салсам деген мақсат бар. Біз жетпеген жетістіктерге, біз аспаған асуларға сол шәкірттеріміз жетіп жатса, дұрыс үшін нұр болмай ма, Айбек? Әрине. Міне осы мақсат, осы қарымның ұстағы келеді, құдай қаласа. Бізден кейінгі ұрпақ бізден де бақытты болсын деген тілегіңізге жетуіңізге біз де тілектеспіз, аға. Енді жаңа өзіңіз айтып жатырсыз, Шәмші Қалдаяқовтан бата алғам деп. Содан кейін Қожа Ахмет Яссауидің жаңағы басына барып зиярат етіп қайттым дедіңіз. Осы жерде Арыстан баб бабамыз аянмен жолықтырған ақ жеңгеміздің қалы қалай? Ақ жеңгеміз қазір Қызылордада қасиетті Қорқыт бабамыз жерінде, Қорқыт бабамыздың сол жаққа шарамен кетті. Жалпы біз енді шынын айту керек, құдайға шүкір, тәуба, Алланың қалауымен қазір үйде Дим Мариям кішкентай қызымыз, өзіңіз білесіз. Айбек, негізі осы Америка өмірінде қызымды алып барғам. Қызым сол есіңде ма? 7 жасында қызым, негізі 7 жасында мен анау халықаралық талант өнер орталығын ашып Астанада. Сонда ашылудан бүкіл Голливуд жұлдыздары келген Америкаға. Марта Каскас, актер, Кери Тагава сияқты. Содан кейін жаңағы біз кімді шақырамыз деп отырғанбыз, Джастин Бибер. Ол қызымның қалауы болды. Сонда осы Америкаға барғанда қызым Джастин Бибердің студиясына барып, әрмен әрі биге шұғылданды. Биден қазір үлкен педагог болып, яғни қазір мұғалім. Ол 15 жаста, бірақ сол қазіргі заманауи билерді қазір Алматыда үйретіп жатыр. Сабақ беріп жатыр, мастер-класс өткізіп жатыр. Ағасынша жақсы біледі. Оның жұмысы қызымның жұмысы. Түнгі сағат 12-де басталады. Американдықтармен ағылшынша сөйлеседі. Олар да күндіз бар, күндіз түн бойы. Сонда түнде сөйлесіп, соларды тәжірибе алып отырады. Енді жалпы бұл баланың талпынысы. Егер бала ізденіп жатса, талпынып жатса, неге оған енді кедергі боласыз? Өткен заман үй қазіргі кезде өзіңіз білесіз. Әрбір сағатымыз, әрбір минутымыз бізге маңызды, мазмұнды солай деп ойлаймын. Жастарға да айтамын, әрбір жастарға. Уақыттарын өткізіп алғанда,
уақытта қырсыз болмаң деп. Өткен мен 30 жылдай бойы бұны ойламасам мен аударуымды да. Мен өзімнің әртістеріме де айтам, өзім сияқты шығармашылық ұжымға да айтам. Композитор, ақындарға айтам, әншілерге. Мынау әнімізді біздің қолдап жатыр, қабылдап жатыр шетел. Неге оны аудармасқа? Ағылшын тілі болса, француз. Сонда олар мысалы менің әндерімді сатып аламыз деп отыр. Ол енді өзіңіз білесіз, америкалық валюта, доллар дейміз, әлемдік деңгейдегі. Өйткені шетелде қабылдайды да әндер. Плагиат. Себебі көп шетелдер ұлады, сөзін жазып қазақша, сөйтіп айтып отыр. Адам әртістер байдат мені аяқтағы. Әртістер шетелдегі. Баратағы сіз сыйлатыдан іншектерде контракт жоқ, келісім шарт жоқ кейбіреуі дейді. Сонымен айтам енді ол бізде тойға байланысты болғаннан кейін жеңіл желпі әндер жатыр деп жазыпты енді. Бір енді қазір тойда жоқ, енді жоқ мәселе болды. Кішкене ойланатын шығар деп ойлаймын. Бүгін қым қуыт тірлігіңіздің арасынан азғантай ғана уақыт тауып біздің көрермендеріміз үшін сұхбатқа келіскеніңізге алғыс білдіреміз. Әрқашан сіздің амандығыңызды тілейміз. Экранның ар жағында отырған көрермендерге айтарыңыз болса, мархабат. Жалпы көрермендерге, қазақ халқына, еліме, кем байтақ жеріме, туған өлкеме, қасиетті төріме айтатыным, мынау әлемдік үрейден қорықпаңыздар. Әлемдік үрей бұл өтеді, кетеді құда қалықты. Бұна біздің сыйластығымыз, бірлігіміз, сабырлығымыз, төзімділігіміз. Қазақ барзам, халық барзам. Себебі осынша қиыншылықты төзіп жатқан халқымызға. Ал енді мен ойлаймын, жалпы осы жаман індет, әлемді үйреткен жаман індет кетіп, жасаған жақсы амалдарымыз, іс әрекеттеріміздің арқасында бақытты күндер, жақсы күндер, қуанышты күндер келсін дейміз. Әрбір шаңырақта кішкентай балаларды күлімдеген дауысы мен шылдаған әсем әуендері кетпесін. Әрбір шаңырақта тек бақыт қуаныш болсын. Сол бақытты күндерді кездескенше арнақты ағайындар қалады. Қазақ халқы үшін, оның өнері үшін өзіңізді сақтаңыз. Сол өнермен өзгені де сақтап жүре беріңіз. Аман болыңыз, келесі кездескенше. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тамам. Келесі хабарда жүздескенше аман сау болыңыздар.